2021 жылдың шілде айының соңғы 10 күндігінде ауыл әкімдері сайланады. Бұл ретте кандидаттарды ұсыну сайлау жарияланғаннан кейін келесі күні басталады. Және сайлау өткізілетін күнге дейін 15 күн бұрын аяқталады. Яғни ұзарту мерзімінің ұзақтығы 14 күнге дейін жетуі мүмкін. Осы уақыт ішінде кандидат тіркеуге қажетті құжаттарды жинаумен айналысады. Ал алғашқы тікелей сайлауға зиялы қауым өкілдерінің көзқарасы қалай? Тілші толықтырсын. Кандидаттарды тіркеу сайлау күнінен 10 күн бұрын аяқталады. Осы кезеңде аймақтық сайлау комиссиясы ұсынылған құжаттардың дұрыстығын тексереді. Сайлау күнінің соңғы 10 күндігінде үгіт-насихат іс-шаралары, тіркелген кандидаттар туралы бұқаралық ақпарат құралдарындағы жариялымдар және сайлауға дайындық жүзеге асады. Тарихшы ретінде бұны қолдаймын. Өйткені азаматтық қоғамды билікке араласуы, азаматтық қоғамның өз пікірін билікке жеткізуде және де қазіргі кездегі ауылда тұрған өзіміздің азаматтарының өзінің пікірін білдіруде өздерінің әкімдерінің сайлауы бұл демократиялық іс-әрекет деп есептеймін. Ауыл әкімдерін тікелей сайлауын қаржыландыру жергілікті бюджет арқылы жүзеге асырылады. Үміткерлер Қазақстан азаматы және жасы 25-тен жоғары болуы тиіс. Сондай-ақ соттылық, жұмысқа қабілетсіздік сынды кереғар мінез-құлыққа да шектеу қойылады. Әкімдіктердің өз елдің алдындағы мүмкіндіктері, мысалы өз елінде, мысалы жаңа әкімдік тұрғындары, ауыл тұрғындары өз пікірлерін білдірсе және де өз әкімдерін өздері сайласа, әрине ол ұтымды жол деп ойлаймын. Өйткені ел өзінің азаматтарын сайлауға құқығы бар. Сайлау өткізілгеннен кейінгі 3 күн ішінде қорытынды шығарылады. 7 күн ішінде сайланған әкімді тіркеу жүзеге асырылады. Бұл ретте сайланған әкімнің өкілеттілігі оны тиісті аумақтық сайлау комиссиясы тіркеген кезден басталады. Дидар Өмірзақова, Әли Мәлік, Нышанбай Құлсейітов, жаңалықтар.